Matematika sabahın bastayık. Ал енді балар бірінші тапсырмаға назар аударайық. Есептерді шығар, неше есе артық сұрағын пайдаланып, өз есебіңді құрастыр дейді. А бөліміне қарайық. Сырым Астананың 36 фотосуретін басып шығарды. Ол 7 беттің әрқайсысына 4 фотосуреттен орналастырды. Неше фотосурет қалды дейді. Ендеше балар, осы тапсырмаға қысқаша жазылу шартын дайындайық. Barlık fotosuretin sanı 36. O 7 bettin her kaysısına 7 bettin her kaysısına 4 fotosuretten 4 fotosuretten yapsırdı. Ya? Al endi kaldı. Belgisiz fotosuret. Barlığı 36 fotosuret eken. Al endi o endi biz bir betke 4 fotosuretten japsıratın bolsa 7 betke kança fotosuretten japsırıldı sonu anıktauımız kajet balalar. Ol üşin kanday tañba kanday amaldı koldanamız. Birinci amal retinde biz köbeytu amalın koldanamız. 7 betke her kaysına 4 fotosuretten japsıratın bolsa 7 bitke kança fotosuret yapsırıldı? Oylanayık. Yani 7'ni 4'ge köbeytemiz. 28 fotosuret yapsırıptı. 7 bitke. Endi ikinci amal. Ol barlığı 36 fotosuretten 28'ini yapsırsa kança oğaldı? Onu tabu üşin biz kanday amal koldanamız balar? Jaksı. Azaytu amalın koldanamız. 26'dan 36'dan 28 fotosuretti azaytamız. Endi bol jerde kança suret kaldı deb oylaysınlar balalar? 8 fotosuret kaldı. Jawabı kalgan 8 foto suret kaldı. Balalar bu birinci tapsırmanın ası bolatın. Endi ikinci tapsırmağa köşeyik. Alay oyupsa kitaptan okuyuk. Astanadagı jaŋa üyge 4 adamdan tıratın 6 otbası jäne 3 adamdan tıratın 7 otbası konstandı. Барлығы неше адам қоныстанды? Жаңа үйге 4 адамнан тұратын 6 отбасы дейді. 3 адамнан тұратын 7 отбасы қоныстанды. Олай болса, есептің жазылу шартын, қысқаша шартын жазайық. 4 адамнан 6 отбасы. Altı otbası 3 adamdan dan deyip kosu koyuk balılar. Sebebi bizge tüsünüklü bolsın. 7 otbası senderde 4 adamdan deyip kosu koysanlar bolat otbası. Şaraysınlar. Endi 7 adamdan 4 6 otbası 3 adamdan 7 otbası 4 adamdan 6 otbası. Endi bizden sırak. Barlığı неше отбасы қоныстанды? Яғни бізде барлығы белгісіз. Енді оны табу үшін балалар біз қандай амалдар қолданамыз? Бір отбасыда 4 адамнан болса, 6 отбасыда неше адам бар? Олай болса, шешуін жазайық. Бірінші амалымыз біздің 4 адамнан 6 отбасы. Бір отбасында 4 адам болса, 6 отбасында неше адам болуын анықтау үшін біз 4-ті 6-ға көбейтеміз. 4 пен 6-ның көбейтіндісі балалар көбейту кестесі бойынша 24 адам екен. Екінші амалымыз 3 адамнан 7 отбасы дейді.
3 adamdan 7 отбасы. Bir отбасыда 3 адам болса, 7 отбасыда қанша адам болуы мүмкін? Оны анықтау үшін балалар 3-ті 7-ге көбейтеміз. 3 пен 7-нің көбейтіндісі 21 адам екен. Енді балалар, бірінші жаңа үйге 24 адам кірсе, екінші жаңа үйге 21 адам кірсе, барлығы неше адам қоныстанды? Оны барлығын табу үшін біз екі жаңа үйдің адамдарын бір-біріне қосамыз. Жиырма төрт пен жиырма бірдің қосындысы. Жиырмаға жиырманы қосамыз қырық. Бірлігіне бірлігін қосамыз. Төртке бір бірлікті қоссақ бес. Қырық бірлікке бес бірлікті қоссақ қырық бес бірлік. Яғни қырық бес адам екен. Яғни жауабы қырық бес адам. Жақсы, балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Жарқын 12 жаста, ал Каусардың жасы одан 2 есе кіші. Каусар Жарқыннан неше жас кіші дейді. Ал қызық есеп екен, Жарқынның жасы 12 деген. Бысы Жарқын деп жазайық балар. Жарқын 12 жас деген. Кәусәр одан 2 есе кіші. Кәусәрдің жасы белгісіз болып тұр балалар. Яғни оға белгісіз қоямыз да 2 есе кіші дейміз. Кімнен кіші? Яғни ол Жарқыннан кіші. Енді бізден сұрайды. Кәусәр Жарқыннан неше жас кіші дейді. Яғни неше жас кіші, неше жас артық, неше жас кіші екенін білеуіміз қажет. Енді шешу. Так, енді біз не істейміз? Екі есе кіші дейтін болса, біз қандай амал қолданамыз? Жарайсыңдар, көбейту амалын қолданамыз. Ай, дұр. Бөлу амалын қолданамыз. 12-ні 2-ге бөлемін. 12 мен 2-нің бөліндісі 6. Яғни 6 жас. 6 жаста екен Кәусәр. Ал енді Кәусәр Жарқыннан неше жас кіші екенін білу үшін, неше жас үлкен, неше кем, неше артық екенін білу үшін біз үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Яғни 12-ден 6-на азайтамыз. 12 мен 6-ның айырмасы бізде 6 болады. Яғни Жарқын Кәусәрдан 6 жас кіші екен. Жақсы, енді балалар, есептің V тобы бар. Оны өздерің шығарып көріндерші. Мен сендерге түсіндіріп өтейін. Туристер Астана бейнеленген 12 ашық қат және тағы әр қайсында 9 ашық қаттан 5 жинақ сатып алды. Туристер барлығы неше ашық қат сатып алды дейді. Олай болса, қандай амалдар қолданатын өздерің ойланыңдар. Мен сендерге берілгені туралы толық мағлұмат берейін. 12 ашық қат тағы әр қайсында 9 ашық қаттан 5 ашық жинақ сатып алды дейді. Туристер барлығы неше ашық қат сатып алды? Яғни 9 ашық қаттан 5 жинақ дейтін болса балалар, 9 ашық қатты 5-ке не істейміз? Дұрыс айтасыңдар, көбейтеміз. Оған тағы сатып алынған 12 ашық қатты қосамыз. Сонда қанша ашық қат болады? Дұрыс айтасыңдар,
ары қарай өздерің жазуларыңа болады. Балалар, екінші тапсырмаға назар аударайық. Бұл жерде сүлбе берілген, сол сүлбе бойынша есеп құрастырамыз. Ал бірінші қандай не деп жазсақ болады балалар? Мысалға мен жазамын алма. Алма 30 дана бар. Алмұрттан алмұрт белгісіз одан 2 есе артық. Алмадан артық балалар. Енді егер ол алмадан артық болатын болса, 2 есе артық болатын болса, біз не істейміз балалар? Көбейту амалын қолданамыз және барлық алма мен алмұрттың санын табамыз. Олай болса, ең бірінші артық дейтін болса, біз шешуінде не істейміз? 30-ды 2-ге көбейтеміз. 30-ды 2-ге көбейтсек балалар не шығады? Ойланайық. 3-ті 2-ге көбейтсек 6, артына 0 тіркейміз. Иә, бізге ең оңай тәсіл осы. Яғни, алмұрт одан 2 есе артық, бізде 60 алмұрт бар екен. Енді барлығын табамыз. Барлығын табу үшін біз екінші амалда не істейміз? Барлығын табу үшін біз қосамыз. Яғни алмұртқа алманы қосамыз. Алмұртымыз 60, алмамыз 30. Яғни 60 қосу 30. Қанша болды? 6-ға 3-ті қосамыз. 9, 0-ін тіркейміз. Яғни 6 ондыққа 3 ондықты қосамыз. 90. 9 ондық болды. Жауабын жазайық. Барлығы 90 жеміс болады. Ал енді балалар, ә тобына өздерің осыған келесеп құрастырып көріндер. Біз енді алманы белгісіз деп аласындар, себебі белгісіз 2 есе кем. Алмұрт 60 дана. Надан кем, е? Барлығы белгісіз. Енді шешуінде не істейміз? 2 есе кем дейтін болса, 60-ты 2-ге бөлеміз. Тең 30. Енді барлығы қанша? Барлығын табу үшін жаңағыдай 60-ға 30-ды қосамыз. Тең 90. Жауабы 90 жеміс. Ал енді балалар, үшінші есепті өздерің баған түрінде есептеп, дұрыстығын маған тексертіндер. Үйге тапсырма ретінде төртінші есепті аламыз балалар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңдар.